Павлодарда халыққа әлеуметтік қызмет көрсету орталығы психоневрологиялық ауытқуы бар науқастарға қысқы спорттық ойын-сауық іс-шарасын өткізді. Шараға қатысушылар қысқы қойылымды тамашалап, тәтті дастарханнан дәм татты. Гагарин саябағында өткен іс-шараға 35 қызмет алушы мен олардың ата-аналары және әлеуметтік қызметкерлер келді. Шара мақсаты науқастардың денсаулығын жақсартып, дене шынықтыруға деген қызығушылығын ояту және олардың бір-бірімен достық қарым-қатынасын қалыптастыру. Біздің орталықта осындай іс-шаралар біз ай сайын өткізуге тырысып тұрамыз. Бұл іс-шараларға біздің қызмет алушыларымыз қатысады. Осындай қызмет алушылар біздің орталығымызда 18 жасқа дейінгі мүгедектігі бар балалар 170-тен аса бала бізде қызмет алады. 18 жастан асқан психоневрологиялық ауытқулары бар балалар 90-ға жуық бала қызмет алады. Осы балалардың бұл іс-шаралар балаларды бір-біріне деген қарым-қатынасын жақсарту үшін, көңіл күйлерін көтеру үшін өткізіліп жатады. Сондықтан әр баланы осындай мерекеге немесе әлеуметтік қызметкер, немесе өзінің ата-анасы әкеліп тұрады. Ұйымдастырушылар бұл басқосуға тыңғылықты дайындалған, қойылымға арналған ерекше костюмдерді тігіп, саябақ алаңын шар және түрлі плакаттармен безендірген. Шара барысында қатысушылар қойылым тамашалап бой сергітті. Сондай-ақ оларға дастархан жайылып, ыстық шай мен тәттілер үлестірілді. Бүгінгі іс-шараға біздің әлеуметтік қызметкерлер өздері дайындалды. Алдындағы уақытта біз әрине іс-шаралар бізде әрі көп болады. Сол іс-шараларға әлеуметтік қызметкерлермен бірге қатысып, бірге дайындалуға әлі алда уақыт бар. Барлық қызмет алушылар осы шараға келетін мүмкіндіктері жоқ. Сондықтан жүретін, суыққа шыдай алатын баладар келді. Бүгінде орталықта мыңнан аса науқас қызмет алып жатыр. Онда 18 жасқа дейінгі мүгедектігі бар балалар, қарт адамдар және бірінші, екінші топтағы мүгедектігі бар науқастарға қызмет көрсетіледі. Ақмаржан Қалымбек, Айбек Ғазиз, Ертіс Ақпарат.